Қателіктің құны қанша? Енді қазақстандықтарға дәрігердің байқаусызда жасаған қателігі үшін мемлекет ақша төлейді. Бұл 23 қазаннан бастап заңмен бекітілді. Ал жаңа заң жазылмай тұрған кезде зардап шеккендер не істейді? Мысалы, Орал қаласының тұрғыны Жанерке Нұртаева дәрігердің қателігін дәлелдей алмай жүрмін дейді. Ол сәби сүйгісі келеді, тек бір ғана қателіктің кесірінен жатыры жарамсыз болып қалған көрінеді. 2022 жылдан бері әділдік іздеп әресікті қаққан кейіпкердің соңғы үміті біздің назарда. Жанерке Нұртаева 2022 жылы 11 қаңтарда Оралдағы облыстық перинаталдық орталықта табиғи жолмен тұңғышын босанған. Бірақ екі аптадан соң жас отбасының қуанышы сейіліп, Жанеркенің жағдайы нашарлай бастайды. 11 январ босандым, 12 январ мені үйге шығарып тастады. Больницада, областной перинаталдық центр. Шыққаннан кейін менде 26 январ күні патронаж келді үйге. 27 күні мен өзім УЗИ-ға түстім. 12-сінен шыққаннан бастап менде 26 дейін температура болды. 38-39 градус. Сосын мен УЗИ-ға түстім. УЗИ-сі Жұмабаева. Ол кісі маған сгустки остались деп айтты. УЗИ қағазы бар, қолымда бар. Мен облыстық перинаталдық центрға бардым. Олар маған чистка жасаймыз деп айтты. 9 февраль бардым. 10 февраль күні менде чистка жасады. Чистка кезінде менің жатырымды тесіп тастаған. Перинаталдық центрда 10 февральдан 15 февральға дейін сонда жаттым. Система қапыт етті. 15 күні мені шығарамыз деп айтқан кезде мен айттым, түсті менде температура и контрольный УЗИ жасауын сұрадым. Маған врачтың айтқаны, не маған күмәнданып тұрсың ба, сенде бәрі нормально деді. Маған ешқандай контрольный УЗИ ештеңе жасаған жоқ, солай шығарып жіберді. Үйіне оралған Жанерке Нұртаеваның денсаулығы одан бетер нашарлай берген. Осылайша ол ем іздеп Астанаға келеді. Барған кезде маған жатырымның тесіп тастағанын айтты. МРТ, КТА, УЗИ, полная перфорация матки деп айтты. Содан кейін мен Астана қаласында менде екі рет консилиум болды. То, что удаление матки деп айтты. Мен оған келіскен жоқ. Может, мен первородка, может, менде бүкілі әлі жас организм, может, менде бәрі жазылып кететін шығар деп солай ойладым. Сосын маған системалар қабыт етті. Мен онда 10 күндей жаттым ол жерде. Содан кейін олар маған выпискада артына жазып берген. Через портал бізге кел, метропластиканы ушивать ету керек, бұлай жүруге болмайды деп солай айтқан. Сосын мен осында облздравқа келген кезде маған ешқандай да портал берілмейтінін айтты. Жергілікті емханадан еш көмек ала алмаған Жанерке өз қаражатына емделе бастайды. Ал облыстық перинаталдық орталықта өзіне операция жасаған дәрігердің үстінен қалалық прокуратураға арыз түсіреді. Одан бері 2 жыл өткен. Бірақ іс әлі сотқа жетпей, сағызша созылып кетті деп налыйды келіншек. Если изначально бұның бәрі болмағанда, мен жатырым теспеген кезде мен бұлай операцияға түсе бермем ғой. Мен просто наразылығым, то, что сот процессы осы уақытқа дейін ұзақ жүріп жатқаны. Бірінші экспертное заключениеде жазған, то, что патронаж вообще келмегені. Будто мен вообще базада жоқпын деп айтты. Следовательдің сөзі солай, будто сен базада жоқсың, вообще туылмаған адам ұқсап. Ал енді осы жақында тағы журналистерге жүгінген кезде задний числомен якобы патронаж маған 3 рет келгені жазылған. Экспертное заключениеде вина врача нет. Сама поздно обращалась деп жазылған. Бұл қылмыстық іс, өйткені ол мен денсаулығымды ұрты. Біріншіден, қаншама нерв кетті, қаншама ақша кетті, елдің бәріне қарыз болдық бұлай қарап тұрған кезде. 2 жылдан бері әділдік іздеп шырылдаған Жанерке Нұртаеваның бармаған жері қалмаған. Батыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасының табалдырығын тоздырып, еш жауап ала алмай жүр. Келмейді олар. Облыстық денсаулық сақтау басқармасынан жауап ала алмаған соң Жанерке Нұртаева түсірілім тобымен Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментіне барды. Қарапайым тілмен айтқанда, тергеу барысындағы медициналық сараптамалар осы жерде жасалған. Басынан бастап осы кісі білет негізі, мына кісіні мен осы жақында ғана көріп жүрмін. Сұрайын деген тұм, неге патронаж маған не
алдындағы заключенияда вообще болмаған, вообще бармаған ешқандай патронаж дедіңіздерде. А мынау енді, менде, осы 24-те экспертное заключенияда, якобы үш рет патронаж болған дегенде, сонысын жауап бере аласыздар ма маған? Мен неге бүкіл экспертизам, якобы патронаж жоқ, өзі кеше келді деп жазылып кетіп қалады. Жо, негізінде бізді тексерген кезде, бірінші тексердік қой, сол кезде патронаж болған жоқ. Енді тұра тұрыңыз, мен түсіндірейін сіздерге. Мүмкін кіргізген шығар олар. Дополнительно программа кіреді, кіргізеді. Қалай задний числомен ба сонда? Задний числомен кіргізеді. А мен неге, мысалы, если я родила, неге базада жоқпын, как андай роженица ретінде, неге жоқ болдым мен сол кезде? Сіздер қайдан алып тұрсыздар заключенияны? Қандай заключение? Енді заключенияға жазыпсыздар ғой, мен следователь айтты, будто я вообще. Жоқ, оны тексердік қой. Сіздің жалобыңызды, сіздің арызыңызды қарап, біздер жазып бердік қой. Сіздің жалоба басылуы болды. Следствияға жібердік. Қалғандардың бәрін следствие жұмыс істеу керек қой енді. Следствие сол жұмыс істемей тұр ғой, андай қылмыстық құрам жоқ деп, өйткені типа я сама виновата, сама поздно обращалась деп. Солай жауап беріп тұр ғой. Сіздер мына жерге жазып тұрсыздар ғой, вина врача нет, ол барлығын дұрыс істеген, сама пациентка поздно обращалась деп жазып беріп тұрсыздар ғой. Неге? 30 күнге дейін бар дейсіз. А мен неге 30 күнге дейін барам? Если мен 26 күн бар. Жоқ, мына патронажда патронаж жоқ, қатыңыз. Сізді түсіп жүрсіз. Патронаж жоқ дегенде, біздер жазғанбыз патронаж акушер гинеколог, акушер келген жоқ сізге. Міне, біздер жазуын жаздық. Бір учасковый медсестра келді, баланы қарап кетті де, сізді қараған жоқ деп, біздер жаздық оны бірінші актыдан қара. Сол жерде жазылды. Медициналық және фармацевтикалық бақылау комитеті қызметкерлерінің алғашқы сараптамасы бойынша дәрігерлердің жанама қателігі бар деген қорытынды шыққан. Мәселенің анығына жету үшін біз Орал қалалық прокуратурасы мен Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігіне де ресми хат жолдадық. Жауаптылардың уәжін күтеміз.